Ассалаумағалейкум достар, бүгінгі видеоға қош келдіңдер, сендермен мен Духа. Бүгінгі видеода біз бизнеске жолдың алғашқы сериясын түсіретін боламыз. Яғни бір тілмен айтқанда, өзімізден жаңадан блогерші аккаунт ашып, соны нолевойдан бастап, до конца 100-ге дейін апаратын боламыз. Және де достар, видео шықпағалы біраз уақыт болды. Осы видеоға көп қаралым жинайтын болсаңыздар, кереметтей осы блогерші проектінде көп видео түсіретін боламыз. Ал ендеше біз бастаймыз видеомызды. блогерші проектінде өте көп серверлер бар. Оның арасында мен осы Томс деген серверді алдым. Және де осы Томс серверінде қазір 2x порт тұр екен. Қазір сол 2x'ті пайдаланып, көптеген ақша тауып, сонымен нормально заработать етуге болады. Енді біз сразу дядя Михайловичқа барамыз, и бізге сол үшін 1 XP және де 2000 рубль берді. Скутер арендовать ететін жерге келдік. Біз сразу скутерді 0 рубльға арендовать ететін боламыз да, заводқа қарай жол тартатын боламыз достар. 3 аптада видео шықпағасын, оның себебін айтып кетейін. Мен телефонмен проблема болды, сол үшін басқа телефон ауыстырдым, және де ол телефон аты Redmi. Сразу дядя Михайловичтің заданиясымен заводқа келдік. Қазір начните работу деп тұр. Қазір заводтың ішіне кіреміз де, осындай бір түсіндірме бір нәрселер бар. Короче, осыны да деп өткізіп жібереміз. Далее. В общем, сондай обновление деген шахтаны обновлять етті, заводты обновлять етті. В общем, андай боттар шықпас үшін бәрін ауыстырды, короче, достар. Енді блогершіда жақында таза готовы дамып келе жатыр. Міне, қазақ крымпы осы крымпылардың арасындағы осы блогерші крымпысына шақырамыз сендерді. Және телефонға арналған ең кереметтей крымпы ол блогерші. Сондықтан келіңдер. И мында блэкпастың 2 заданиясы орындалып қапты. Және де достар, блэкпаст дегенді кім білмейді. Короче, сол блэкпастың арқасында адамдар жақсы дами алады. Блэкпастты көп жасап, анау спасение тұрған випкаларды алып, блэккоиндарды жинап, неше түрлі дамуға болады. Қазір осы жерден материалдарды аламыз да, осылай 50-ге дейін до конца күтетін боламыз. Міне 50, и осылай так бас береміз. Ойбай, мен үлгермей жатырмын. Оппа, все, бізде осылай істейміз. Және де ары қарай мен скоростьпен қойып жіберетін боламын. Осылай әзер дегенде неудачно деп шыға беріп, короче, осылай бітірдік. Осы заводтағы жұмысымызда 1000 рубль таптық. Енді бізге 1400 рубль берді, яғни оны 2 еселеп 2800 рубль, және де 3000 рубль. Осыған бізде осы задание орындаған үшін 1 XP және де 3000 рубль берді. Ары қарай 24-7 магазинге келдік есін, дядя Михайловичтің заданиясымен. Осылай 24-7 магазин Нижнегородтағы келдік. Осылай осында келеміз де, мобильный телефонды сатып аламыз. Енді менде сет қатып жатыр достар. И, короче, вставьте сим-карту деп тұр. Ой, бұл, короче, қазір сим-карта қой керек еще. Так, инвентарь, и бізге қандай сим-карта 140, 74, 66 деген сим-карта берді. Менде сет қатып атқасын дұрыс қойылмай жатыр. И бізде қойдық. Енді купите аптечку деп тұр. Қазір осыны аламыз и используйте аптечку через инвентарь. Короче, инвентарға кіреміз де, осы аптечканы использовать етеміз. Міне тұрған. И бастық, и бізге сол үшін 1 XP және де 4000 рубль берді. Ары қарай магазин одеждаға келеміз. Одан кейін Adidas па, Abibas па, соны алатын боламыз. Міне Abibas'ның одеждасын аламыз. И все, 5850 рубль бізде минус. Бірақ сол үшін қайттан бізге 5000 рубль берді. Осыны қазір киіп аламыз. Қазір менде сет жорстко қатып жатыр. Енді так басып тұрамыз ба, или что? Все, достар, енді қосылды. Енді ары қарай біз қайда барамыз? Так, бізде добавитесь. Так, бізде автошколаға қарай барыңдар деп тұр. Қазір автошколаға тезірек барамыз. Автошколаны қайтейін, мына жақта штраф алып жатсам.
Автошколаға жақындадық. Енді осы жерге келеміз де сразу анау автошколаға кіреміз. Қазір тезірек так бастық. И сөйтіп қатып жатыр ма, все. И мында штраф төле деп тұр. Оплатите штраф в банкомате дейді. Так, ой, бұл ё-моё, қазір күту керек енді. Сәл қатып жатыр интернет, что-то еба. Қазір қайттан бар көрейік. И да. И короче, достар, осы Томс деген серверге кіріңдер. Міне осы сервер если жоқ көрсетіп қойын деген ғой. Ой, бұл әрең дегенде автошколаға келдік ау әйтеуір. Енді сет нормально істейтін шығар. И далее понятно. И короче, начать келеміз де оплата штраф. И короче, жаңағы штрафты төледік. И бізге на халяву бір XP және 7,000 рубль береді ғой, короче. И так, поговорите с секретарем дейді. Ой, бұл мен оны істемедім. Короче, тезірек шешсайыншы бәрібір. И создайте экзамен на право категории Б. Короче, осы жерді тез өткізіп жібереміз де, осылай қызыл уже келдік, қызыл точкаға. Енді ары қарай фарамызды бәрін жағамыз да, ары қарай кете беретін боламыз, достар. Бүкіл неменен ютубтан көрсеңіздер болады. Праваны или мен өзім уже жаттап алғам, біраз уже ойнап жүргеніме, бір жарым жылдай болып қалды бұл играшаны. Соны уже үйреніп алғам. И короче, қазір тезірек апарып тастаймыз оларды. Так, қайда барамыз? Отправляйтесь на отмеченную красную точку ма бір нәрсе. В общем, осылай қызыл жаққа қарай бара береміз. И короче, успешно осындай біз 30 күнге осы неме праваны алдық. Короче, енді машина тебуге болады смело. И короче, достар, осыны орындаған үшін бізге 10,000 рубль және де 1 XP берді. И короче, достар, осылай біз қазір зазикті алайық десек, мында зазик бітіп қапты неске класста. И короче, достар, осымен біз видеоны аяқтаймыз. Келесі видео, короче, осы аптада тағы ертең бір күні шығуы мүмкін. Сондықтан лайк басып каналға тіркеліп отырыңдар. Ал ендеше сау саламат болыңыздар. Келесі видеода кездескенше.